Сәлем достар, каналға қош келдіңіздер. Бүгін бет пен қол терісін жасартатын тағы бір масканың рецептін жасаймыз. Ол үшін жаңа піскен аскоктың бір байламын ұсақтап кесеміз. Аскокты ыдысқа салып, үстіне 150 мг сүт құйып, блендермен езіп аламыз. Аскок терінің қартаю процесін бәсеңдетуге көмектеседі, және теріні жасартып қатайтады. Ал сүт болса теріге нәзіктік береді, терінің сауығуын және қалпына келуін тездетеді. Дайын болған қоспаны електен өткізіп аламыз. Достар, егер мені қолдағыңыз келсе, каналға жазылыңыз, лайк басыңыз, видео рецептпен достарыңызбен бөлісіңіз, және жаңа рецепті жіберіп алмас үшін қоңырауды қосуды ұмытпаңыз. Маска негізін ыдысқа құямыз, үстіне біраз қасық жүгері крахмалын салып, жақсылап араластырамыз. Жүгері крахмалы терідегі коллаген мен эластиннің табиғи өндірісін ынталандырады. Қоспаны баяу отқа қойып, қоюланғанша қыздырамыз. Маска негізін бөлме температурасында суытып, ыдысқа құйып аламыз. Алоэ вера гелі теріні тамаша ылғалдандырады, және нәрлендіреді, тері құрылымын теңестіреді. Бір шай қасық алоэ вера гелін қосамыз, араластырамыз. Жарты шай қасық лимон шырынын қосамыз, араластырамыз. Лимон дерманың жасушаларын қоректендіреді, бұл салбырауды, солуды болдырмайды. Жүзім майынан 10 тамшы қосамыз. Жүзім майы теріні ылғалдандырып тегістейді, және теріні құрғатпай жұмсақ тазартады. Дайын болған масканы шын ыдысқа құйып, тоңазытқышта бір аптаға дейін сақтай аламыз. Масканы аптасына 2 рет бет, қол және мойын терісіне жағып 30 минутқа қалдырамыз. Содан кейін қалған масканы жылы сумен жуамыз. Масканы қолданар алдында білегіңізге жағып 30 минутқа сынап көріңіз. Соңынан өзіңіздің сүйікті ылғалдандырғыш креміңізді жағыңыз. Сізге денсаулық, жастық және сұлулық тілеймін. Келесі кездескенше.